Өрт сөндіру көлігін көре сала тас лақтыра бастады. Жауын көргендей шабуылдады. Қасіретті қаңтар оқиғасы кезінде қалалық әкімдіктегі өртті ауыздықтауға келген төтеншеліктерді арандатушыларға ерген көпшілік маңына да жолатпапты. Сол күндері өрт сөндірушілер осылай күрсіне еске алады. Бүлік шығарғандар тіпті бейбіт митингіге шыққандарды психотроптық заттармен улап, оларды өз қатарына қосуға мәжбүрлегенде естідік дейді. Алматыдағы тәртіпсіздіктен бері міне бір айға жуық уақыт өтті. Қалаға жасалған шабуыл мен билікті күшпен басып алу әрекеті туралы жаңа мәліметтер әлі де нақтыланып жатыр. Оқиға куәгерлерімен әріптесім Оразай Нұртай тілдесіп қайтты. Алматыдағы бейбіт митингті ушықтырғандар алдына түскеннің бәрін қирата берген. Бұл туралы сол күні өртеніп жатқан қалалық әкімдік ғимаратын сөндіруге келген төтеншеліктер мәлімдеді. Өрт сөндіруші Арман Садуақастың сөзінше, басбұзарлар оларды өткізбей қызыл жалынды ауыздықтауына кедергі болған. Араларында сақалдылар да болды. Сақалдарына шалбарлары қысқа шорты сияқты. Олардың қолдарында мылтығымен, дубинкамен, таспен. Да араларында мирный халықта болды. Анау мен естідім мына жақта бір арақ таратты, там сок таратып жүргенін, соның ішіне бірінке қосып берді дейді да, и соның ішінде жақсы адамдардың өздері соны байқамай ішіп алып зомби сияқты болып кеткен ғой бәрі. Біз госслужащийларды көрсе, бір нелерін көрген сияқты, қарсыластарын көрген сияқты бізге қарай шабуыл жасайды. Қолдарында мылтықтары бар, тастары бар, пожарный машинаны көреді ма, бізге қарай тас лақтырады. Оқиғаның куәгері Арман Садуақас айтқандай, расында сол сәтте қызмет көлігін пайдалану, тіпті қызмет киімін киюдің өзі қауіп тудырған. Бұзақылар біздің бақ саласында жұмыс істейтін әріптестерімізге де шабуыл жасады. Олардың камерасын тартып алып, өздерін соққының астына алмақ болған. Бұзақылар әкімдік маңында орналасқан телеарналарға да басып кірді. Барлығын қиратып, артынан өртеп жіберген. Өкінішке қарай сол сәтте қызыл жалынды уақытылы ауыздықтау мүмкін болмады дейді өрт сөндіруші Арман Садуақас. Сондықтан кері қайтуға тура келгенін айтады. Біздің артымыздан бір үш машина қолады. Номерлары жоқ. Енді тоқтауға тура келді. Тоқтамасыңдар атамыз деді. Тоқтап, бізге айтты, бізге үлкен ауыр машина керек, КамАЗ керек. Сендер халықсыңдар ғой, сендер түсінеміз. Барып жұмыстарыңа барып формаларыңның бәрін шешіп КамАЗбен келіңдерсіңдер деп акиматтан өзіміз күтіп аламыз деп. Ал өз атын жария етпеуін сұрап сұхбат берген мына бір азаматшаның айтуынша жаппай тәртіпсіздікке бой алдырғандар құқық қорғаушыларды да аямапты. Тіпті олардың қару жарағы былай тұрсын киімдерін де шешіп алған, қан саратып арыққа тығып өлексе етіп тепкілеген екен. 5-ші қаңтарда полиция ұстайтын тоқпақ та темір қалқаншаларда қарапайым киінген адамдардың қолдарында болды. Олар тіпті дулығаларын да киіп алған. Бір көлікке отырып алып шу көтеріп жүрді. Содан алдына түскен полицияны ұрып тонауға кірісті. Бұл куәгердің сөзіне дәлел ретінде әлеуметтік желіде тараған мына бір бейне жазбаны көрсетсек. Осындай аласапыранда сауда орталықтарын тонауға кіріскендер де жоспарлы түрде іске көшіп отырған. Күзетшілердің сөзінше олар сан жағынан да басым болыпты. Барлығы бетін тұмшалап, медициналық қолғап киген деседі. Оразай Нұртай, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.